Сәлем достар, сіздермен бірге Абдурахым. Бүгін мен Майнкрафт, бүгін мен драконның порталы сіздерге. Оны біз қазір ол былай көрсететін боламыз. Бізге керек заттар, міне, біз мына жаққа барып, төсек пен от су деген жеріне кіреміз. Сол жерде мынаны аламыз. Одан кейін көзді аласыздар. Міне, біз үстеміз да драконның порталын мына жерге, ай, жоқ, бұл жерге болмай қалды. Мына жерге біреу, үшеу деп қоямыз. Мына біреу, екеу, үшеу, біреу, екеу, үшеу дейміз да, достар, бүйтіп, бүйтіп мына көз. Достар, драконның порталы істелді бізге. Сіздерге астындағы мынандай нелер, мынандай нелер, мына осы қисық болмаса болды, істеледі. Көздерің, көздерің оңай қою. Біз енді драконмен шайқасамыз. Қазір драконмен шайқасу үшін мен дайындалып барамын драконға қазір. 8-ші урон алып, мыналарды аламыз, мынаны аламыз. Біреу жетеді бізге, достар. Енді біз мынаны қазір енді бүйтіп драконның ішіне, драконның порталына кіреміз. Міне, осындай шығады, достар. Міне, кәне, міне, дракон края деп тұр. Әне дракон. Дракон міне. Достар, бірінші сіздер мына дракон карая деп тұрған кезінде сіздер мынаны сындыруыңыз керек. Әйтпесе ол осы нелерден күш алады да, мынандай нелерден. Осыдан күш алады, достар. Міне, осыны жарып тастау керек бізге жылдам. Бұдан күш алады, әйтпесе ол. Күш алмау үшін, сол үшін біз мынаның төбесіндегілерін алып жарып тастаймыз. Қазір драконды өлтіреміз, бірақ өлтіргеннен кейін бұл мынадан күш алып отырады. Біз ол үшін бұның бәрін сындырып, драконмен күресуіміз. Бұдан, достар, сіздер шыға алмайсыздар. Шығу үшін драконды өлтіру керек. Міне, қазір драконды өлтіру үшін біз мынаны аламыз да, мына жақ, мына жаққа түскен кезінде, мына дракон бері кел, өлтіремін сені. Қазір өлтіреміз. Ай, садақпен ата салайықшы. Болмайды садақпен, достар. Онда бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп ұрамыз. Дракон карая деп мынау не түсті көрдіңіз ба, розовый. Бұл соңына дейін азайса ғана. Бұл оның жизні. Өл, өл. Ей, бері кел, өлтірем. Бері кел, ей. Қазір өлтірем. Мә, бері кел кәні. Өлтірем мен сені. Достар, біз осыдан кейін мен сіздерге екінші порталды көрсетемін. Қазір. Бері кел кәні, бері кел, бері кел. Ей, бері кел кәні. Мен өлем, аяққа түсе береді. Жылдам өлтіреміз. Қазір қайтып келеді ғой, бәрібір. Аяққа дайындалып алайық, оны өлтіру үшін. Келді, достар, дракон. Жақындады. Міне, міне, кел, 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 кел. Келсей кәні, ей. Бұның жұмыртқасы бар енді. Бұны өлтіргеннен кейін жұмыртқасы шығады. Сіздер драконды өлтіргеннен кейін мына жерден портал шығады, жаңағыдай. Сол порталдан кейін өтесіздер. Қазір мынаны өлтіріп тастайықшы. Міне, мына жерлерден бүйтіп, бүйтіп бассаңыздар болды, өзі кіріп кетеді. Сіздер бағана бастаған жерлеріңізде не болады ғой? Ей, бергеле, бергеле. Достар, осыны өлтіреміз. Одан кейін бұның жұмыртқасы шығып, порталдан шығып кетеміз. Сол үшін бұны жылдам өлтірейікші. 8-ші урон бұл, достар. 8-ші урон. Қазір мына жаққа қонды, достар. Енді өлтіре беруімізге болады. Қаша береді достар бұл. Міне, міне, қазір аз-ақ қалды достар өлтіруімізге. Міне, өлтірдік достар. Міне, өлтіргеннен кейін осындай шығады достар. Міне, өліп жатыр бұл. Міне достар, міне, оның жұмыртқасы да шықты. Міне, мен шыға аламын енді порталдан. Міне достар, осыны басамыз. Сосын бүйтіп осындай Майнкрафт не деп осындай не шығады. Сосын мына пропустить деген басасыздар. Қазір. Ей, не үшін кіріп кеттім мен жаққа? А, басынан ғой енді. Драконды өлтіргеннен кейін енді шығамыз қазір. Дұрыстап, дұрыс болмай қалған шығар енді достар. Мен сіздерге тағы бір портал көрсетемін достар. Одан кейін болды. Қазір достар, міне, порталды істедік, не істедік. Енді біз бұл порталды енді бұзамыз. Порталды бұзамыз енді. Енді біз, мен енді сіздерге мынаны көрсетеміз, мына порталды. Сіздер мынаны нені алу керек ол үшін? Бүйтіп дұрыс емес болып қалды. Қазір. Бұл портал мынандай. Міне. Қазір астына былай былай қойып шығамыз. А, кішкентай болып қалды ма или достар, сондай болып қалды ғой кішкентай. Қазір дәу етейікші, сонда. Міне, міне. Былай, былай қоямыз. Міне, үсті порталды өйстіп істейміз ғой. Мына аяғын да сындырып тастап, қазір істелмей қалады. Міне достар, мына портал істеледі. Бұны енді лақтыра саламыз. Өйстіп порталға кіреміз. Генерация, бұда да генерация не шығады. Біз өйстіп күтеміз. Генерация не деп. Міне достар, ол бұл жер енді лава жер ғой, ншен. Міне, мына төбеде мыналар жүреді, мынаның көзі қызыл болса тезірек қашып кету керек, өйткені бұлар бір бомба ма атады сондай. В общем, достар, біз үйге қайтамыз. Қайтамыз, кеттік. Енді кеттік біз бұл жақтан. Міне, шықтық, мынаны бұзамыз. Толық бұзып тастаймыз, достар. Қазір, қазір, қазір. Оп, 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 оп деп жылдам бұзу керек бізге, достар, бұны. Енді мен сіздерге командный блокты қалай істейтінін көрсетемін. Біз ол үшін бүйтіп жазамыз. Сөйтіп бүйтіп жазасыздар, достар. Бүйтіп мынаны басасыздар, сосын мынаны басасыздар. Сосын сұмдық блок дейсіздер да, мынаны басасыздар. Міне достар, мынау блок шықты. Бізге керек блок. Міне, сіздермен болған Абдулрахым Кезер. Сіздермен болған Абдулрахым Кезер енді командный блок, міне, өздері шығып тұрады командный блок. Сау болыңыздар.